Әже, мен батырлар жырының көнелген сөздері туралы ғылыми жоба жазып жатырмын. Сізден сұхбат сұрауға бола ма? Әрине болады. Жалпы, көнелген сөздер дегенді қалай түсінесіз? Көнелген сөздер дегеніміз тарихи замандағы ескі, көмескі сөздерді айтады. Бірақ олар тілдік сөздік қорында сақталған. Енді үлкен кісілердің біразы ол көмескі сөздерді қолдануға тиісті деп ойлаймын. Көнелген сөздер дегеніміз екіге бөлінуге тиісті. Тарихи көнелген сөздер және архаизмдер деп бөлінеді. Тарихи көнелген сөздер дегеніміз енді ол қазір қолданыста жоқ, тым ескі көмескі сөздер. Архаизмдер дегеніміз ол да көмескі сөздер, бірақ әр заманның дүниетанымына қарай сол сөздерді ауыстырып, қазіргі заманда қолданысқа еніп жатқан кейбір сөздер бар. Рахмет, әже, түсіндім. Келесі қоятын сұрағым, батырлар қолданылатын қару-жарақты қалай атаған? Батырлар қолданылған қару-жарақтарды көнелген сөздер ретінде айбалта деп, шоқпар, садақ, жебе деп атаған бұрынғы батырлардың қару-жарақтарын. Көнелген сөздерге мысал келтіре аласыз ба? Көнелген сөздер өте көп. Енді есімде қалғаны, мысалы, мата түрін айтатын болсақ, патсайы деген мата болғантын. Сол есімде қалған бұрынғы ата-әжелеріміз айтатын патсайы деп. Қазіргі заманда енді маталардың түрлері өте көп қой. Түрлері, атаулары өте көп. Ыдыс-аяқтан қалғаны саптаяқ деген болған көмескі сөз болып кетті қазір. Және де ел билейтін кісілерді билеуші, хан, патша деп атаған ел билейтін кісілерді. Қазіргі заманда қарасаң, ел билейтін кісілерді өте жақсы, өте көп сөздермен атайды, атауларымен атайды. Рахмет, әже. Енді көнелген сөздер не екенін білемін. Жақсы, сәттілік тілеймін. Осы жобамды жақсылап қорғайтын бол. Мен саған сенемін. Рахмет.